Құттықтар бүгін 42-нің 20-ы күн таңғы зікірден кейін хабар жібереміз. Осы зікір ішкі және сыртқы өрістің айналымын жақсартып, қан айналысын жақсартады екен. Сосын нерв жүйесін тыныштандырады екен. Әзіргі кездегі мына балалар резинка аяқ киім киеді ғой, андай кроссовка дейсіздер ма, сондай аяқ киімдерден у шығып жатыр ма, сол адам киюшінің нерв жүйесіне әсер етіп ана мазасыздандырады екен адамды. Сонда одан кейін ана ішіндегі резинке утарақтың өзі адамға денсаулығына кері әсерін тигізіп жатыр екен. Астына иә, сондай. Сондықтан киізден утарақ салу керек деп солай келді. Киізден утарақ салу керек. Иә. Сосын өкше, табан ауыратындар көбейді екен, аяғы ауыратындар әзір жерден ажағандарда. Сосын бір әйел кісіні көрсетті. Ол кісі дүниеден озып бара жатыр екен, енді көз жұмылып. Сонда ана көз жұмылып бара жатса да көзі тоймай жан жағына бүйтіп қарап тұрған көрініс болды. Адам өзі адамның көзі тойымсыз деп солай келді. Оның бір жағынан қазір әлемді әйелдер басқарып тұр. Яғни мынау шайтандық жүйе, масондық жүйе, ол осы перілікке негізделген де. Яғни мынау шайтаннан болған жындар екі түрлі болады. Егер де еркектен еркек асса, жыннан болған шайтанға айналады, әйел асса, шайтаннан болған жынға айналады. Бәрі айналғанда сол айналады, сонда керіс қуатқан сол. Қазір әлемді шайтаннан болған жындар, яғни перілікпен басқарып тұр. Барлық жеңілдетін әйелдердің гендерлік саясат, әйелдің теңдігі соған бағынады, бұл заңдық. Оның неге сонда мына тәуреттіктерін шығып тұр. Сосын қос көрінді ана киізден жасалған, ары бері көшуін кезде қазақ халқында ыңғайлы болу үшін бірдемде бір қос тіге қояды ғой. Сонда мына киіз үй болсын, қос болсын, сол жердің астынан бір ақ қуаттар әппақ болып нұр болып мына жоғары қарай көтеріледі екен. Сонда сол киіз үйге жатқан, осындай қосқа жатқан адамдарда мына түсаянға жалғанып тұрады екен. Сосын мына нерв ми жүйесіне ерекше жақсы әсер береді екен. Сосын нәпсінің шабуылынан не болады? Мына қазір үйлерде ана иістер қалып қояды, төрт бұрышты үйлерде түнде ұйықтаған кезде бәрі соны шабуыл жасайды нәпсі. Нәпсі ғой, сол нәпсіні оятады, сенің түсіңді ұрлайды. Ал ана жерде ондай иістер өзінен өзі тұрмайды да, анаған деген сияқты жоғары көтеріліп кетеді. Труба сияқты. Иә, болды. Шабуыл болсын. Қайырлы таң. Бүгінгі тағдырнамасының зікірінде алынған ақпарат бірінші Сұлтан Бейбарыс атаның найзасы бітіп крест болып арқамызға қорған болып қойылды. Екінші көрініс аю мен жолбарыстың арпалысатқанын көрсетті. Аю қашып кетіп жатты. Үшінші осы зікірге қатысқандарға дем түсті. Содан осы мемлекетіміздегі ауруханаларда жатқан науқастарға біздің зікірлермен дем түсіп сауығып кететін адамдар көп болады деп сондай ақпарат келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Кешегі көріністе бізде қорған бар екен, қорғап тұрған. Бүгінгі бірінші көріністе Польша деп келді. Жер құрғақ, қолтырауындар жүр. Бұрын ол жер өте көк, өте әдемі, табиғат өте күшті болған жер екен, өте көп пенбек. Сол жерде таулар, қырлардан не атылып, бұл вулкан атылып, сөйтіп сол жердің не дейді, құрғақшылыққа, табиғаты құрғап кеткен да. Су айтылып кетті, көрсетіп кетті соны. Және де бір үлкен завод, Қазақстанда үлкен завод болашақта болады.
Onda ya onda көбүнесе актык нерсе казактын курту, творог, туз болуп көрүндү биринчи. Творог сондай ар сол актык нерселер сол адемы нелерде фабрикада истенип чыгарып атыр. Үлкен. Және де бир топуракта бийикке карай 2-3 пил үлкен, бирок жабайы көтөрүп бара жатыр. Және де осы жабайы орманның жануарлары көрінді, соның арасында баласы мен иік қасетті көрінді. Және де бір осы қазіргі уақытта құбылыс болып отыр да. Табиғатта и адамдарда құбылыстар бар. Кейбір адамдар әрекет етіп жүр да қазіргі уақытта. Соған мен білмедім бір машина деп айтайын, соның ішінде тұрмын. Соны күзетіп жүр бірдеңе. Оны көрмедім бірақ. Бірақ объектің ішінде жүрмін да. Күзетіп адамдарды ойланып, бірдеңе істейін деген адамдарды күзетіп, олардың құбылыстарын қарап атыр, тауларды қарап атыр. Сондай күзетіп жүрген бір объект бар осы жерде. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырдан бүгінгі таңнамызда келген ақпаратта ақтық жолда ағару, ақ пақшылықты меңгеру, аманатты алып шығу. Құдайдан үкім түсіп, тазарыну жүріп жатырым, леп-лебімен. Тек Құдайға мәлім, келешек. Әруақ Құдайдың қолы, тілеп алған ұрпағына ақ жолды. Әруақ жолы, бақ жолы алып шығар таңдаулы. Хәлге кіру, хабар алу бұл Құдайдың хикметі. Хабар алу соған жету әр пенденің ниет амалы. Келген бақты ұстап қалу бір Құдайдың құдіреті. Үміт артып, үн қатып, бата беріп, жетекке алған әруақтың үмітін ақтау. Әр пенде амал ниеті. Құдай жобасы әруақ қолдаушы. Қарайланған пендесін алақан жайып, амалын атқарып, ақталар кезі келгені. Әруақ қону маңдай көз ашу, бәріне берілген мүмкіндік. Тәубаға келу амалын атқару әр пенденің ниет амалы. Таңда өзінде ұрпағым екі дүние нығметіне бөлену, риза болып әруағың жұмақ төрінен орын алу. Сүнген келгені үзілмей ақыретке қызмет атқару деп келді. Үзілмеген. Бисмиллахиррахманиррахим. Сарбай ата қолдау салды. Үңкір көрінді, ішінде от жанып тұрды. Оттың айналасында бақсы аталардың отырғанын көрсетті. Ордаға ат мінген жағалы әруақ келді. Шетелді көрсетті. Франция, Италия, Малайзия елдерінде есінен ауысқан, жын кейпіне айналған адамдарды көрсетті. Өз-өздеріне қол салғандары көрініп тұрды. Ордаға 4 шадияр келді. Зұлқайнар, Құдыс, Омар, Оспан, Әли деп жүрекке есімдері келді. Ата жолын сырттай сыйқыр жасап біздерге сырттай бақылап отырған үлкенді қара жындарды көрсетті. Тікелей Арыстан бабаға көз қадағандарын көрсетті. Кезінде ағул атадан ашылған сұңқар аққуларға сынақ келді. Жүрек бас аурудан, аяқ аурудан қыспақ түсіп өмірден озып жатқандарын көрсетті. Ана көрінді, денесі ірі, ер адамға ұқсайды. Бұл қай ана деп сұрағанымда көкейден үн келді. Найман елінің анасы екен. Әйел адамдарға риза емес, теріс қарап отырғанын көрсетті. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бүгінгі 23:42 таң намазы Арыстан баба ордасынан бірінші көрген көріністе қара түнек, қара түнектен көкке дейін жүріп, алыстан бір жарық көрініп шыққан кезде бір нұрға шомылған ақсақал бір кісі қарсы алды, арман қарап өтуге рұқсат бермеді де, бірақ ол кісіден нұр шашып тұр, сары нұр, сақалына дейін бәрі сап сары болып сондай көріністе. Сонда айтқан 550 жыл жол, соң қалай жеттің деген осындай сұрақ.
осында көріністе болды. Содан кейін екінші көрген көрініс райылға қатысатын спортивный мотоциклмен жарысып жүрдім. Енді спидометрін қарағанда 380 деген несі көрсетіп тұрды. Көкке қарағанда 38 деген сан көрсетті. Осындай көріністе. Содан кейін көрген көріністе Европа елін көрсетеді. Европа елінің түр әлпеті өзгеріп тұрды. Европалықтар содан кейін Африка елінің халқын түрі болып осындай ауысып тұрды осындай көріністе. Содан кейінгі көрген көріністе еврейлердің дін басшыларын көрсетеді. Олардың тақиясынан қара түтін шығып тұрды. Көкке қарай көтеріліп. Содан кейін көрсеткені біздің елдің имамдары олардың да бастарына қара түтін шығып тұрды да, екі түтін бір-біріне қосылды. Түтін болғанда көтерілгенге жолда жыланға ақта бір-біріне қосылып, сен көкке көтерілгенде көктен көк түтінге айналып сондай жоқ болып кетті осындай көріністе. Содан кейінгі көрген көрініс бір ғарышты көрсетті. Ол ғарышта бес адамды көрсетті. Бес адам бір қазып бір демелер іздеп жатқандай. Қалкен, қалкен деген үш рет айтылған үңгілді осындай көрінісі бүгінгі алған ақпаратты. Бүгін 42-22 таңғы зікір. Ордаға Сарыбай ата би келді, қамшысымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Ақ пен қараның ең бір шарықтау шегінде тұрсыңдар. Сендер болсаңдар, ат төбеліндей ғана аздаған бір топсыңдар. Оның өзінде сынаққа шыдамай сынып кеткендер де бар. Күресу оңай емес және жауларын қандай десеңші, қолында билігі бар, аузында Құраны бар, қой терісін жамылған қасқырлар. Қасқыр болғанда да нағыз арланы, бірақ бұлардан да күшті аруақ бар, аруақтан да күшті Алла бар. Сендер Алладан қорқасыңдар, ат төбеліндей болсаңдар да сүт бетінде қаймақсыңдар. Ал қаймақ қашанда тәтті, тәттіге жұрт құмар. Сондықтан халық сендердің жақында. Бірақ күнде жеңіс берем десе, Алланың күші жетпей тұр ма? Жоқ, ұлық Алла сендер сынап жатыр. Жоқшылықпен, аурумен, жаламен, керек десең өліммен де сынап жатыр. Сынақтан өте алсаң ғана діттеген мақсат мұратыңа жетесіңдер. Сабыр сақтай отырып, жығылсаң қайта тұр, ақылға салып ойлан. Жаның ұяда болса, қыз қатындардан қалып қоймай, айбынданып, аруақтанып алға шық. Заман сенікі, деп кетті Сарыбай би ата. Арамызлар мен қырып еттім. 21 күн кешкі аққан бірінен деген қабарымыз қалған екен. Кимешек еген бір әйел кісіні көрсетті. Кимешек сондай әдемі аппақ болып тұрды, бірақ та беті қара болып, беті көрінбей тұрды. Сосын сол бетінен осындай төрт бөлікке бөлінген осындай томалақ шар сияқты зат болды. Осылай төртке бөлініп тұрды. Ол төрт нәрсе сол біреуге айналу керек екен. Осындай бірге айналу керек екен. Бір жүз болу керек. Иә, бір жүз болу керек екен. Соны көрсетті. Сосын мен аласа өскен бір өсімдік, ана қызыл бұрыш қосайды, пекин бұрышы деп қоямыз ғой. Сол сияқты өсіп тұр екен, бірақ та оның жемісі помидор болып тұр екен. Бірақ та таңғаларлығы ана помидор жерге бүйтіп түседі да, қайтадан бүйтіп жерден қуат алған сияқты, қайтадан ана тал, ана ағашына жабысып қалады екен. Сондай болып. Иә, көтеріледі екен, сүйтіп тұрады екен. Сосын бұл анандай бір адамдағы бір нелерім соған өсімдікке көшкен ба, сондайды білдіріп тұр екен. Соны көрсетті. Сосын кейін ана қызылша тектес және бір көкөніс, содан жерден ана тамырынан жемісіне бір тоқ сияқты, найзағай сияқты бүйтіп жемісіне және де жапырағына сөйтіп өтіп тұрды. Осындай көрініс болды. Иә, қуат шығарып тұрды. Өсімдіктерде түрлену болады дегеніміз ғой, әртүрлі Алланың хикмет пайдаланады деген. Қайырлы кеш. Бүгінгі зікірде термен айналысу, берекет айналысқанда берекеті болады деп салып тұр. Көріністе сол терінің түр-түрі жайылып тұрғанын көрсетті да.
Сосын билекке жиналган осо өнөр менен айналысуу менен тазарат деп салып тур. Сол өнөрсүз ол тазаруу узак жүрөт экен. Я өнөрдүн саусак, өнөр деген саусак кимдайды го? Алканы көп жумуштар саусак кимдайды айтам. Өнөр десең саусак кимдатасың. Сосын саусак кимдатып отуруп ойлонасың жана. Ал ар эсиңде мына ар бир мисал инин бир тиккен сайын ойлонуп отурасың го, мына кай жерден кесигинен чыгарам, мына жерден анан кысып кет деген сыяктуу. Инин мен сол сыяктуу го. Ар бир исиңди саусагын бакылап ойлонуп отурасың. Сонда сол аркылуу ой аркылуу сен ана колуңду кубаттайсың. Ой мен. Ой колга келет сонда колуң. Ал сен ой деген нерсе кай жеримди ойласаң ошо жерге калсы сен өзүңдү ойлашы, мен бүйрөгүм ауырат десең оюң сол жерге барып жаратпат. Сен кол согон атса сында бүйрөгүңдү ауыртат. Адам өзүнө я болмаса сол ой аркылуу шипа да болот. Казыр мен ауырмайм жазылып кетет десең ой барат. Сонун оюңду сага жумсау акыл аркылуу башкаруу мынакей. Мына сол дейдеги де саусакта өнөр де сол. Сөйтүп тазарат адам аны. Жаксылык жасоо менен каткан жүрөктөр жумсарат дейт. Жаксылыкты көбүрөөк жасаган сайын адам жанагы жумсарып мейримди сондай боло баштайт экен. Сосын жаңа ай көрүнген кезде осы келе жаткан жаңа ай көрүнүү менен айга сәлем салып жаксылык тилеп сосын ораза устап шелпек пысырып таратыңдар деп деген үн келди. Осы береке елге береке келеді екен, жақсылыққа қарай өзгеріс болады дейді. Сол ер адамдар өздері алақан жайып бата дұға тілесе де болады екен. Бүгін 23 жұлдыз ғой, енді келесі айдың толуына дейін әлі 14 тағы әлі 7 жыл, 20 күндей бар енді, 20 күндей бар. Сосын жер астында тығулу жасырын жаткандардың бәрі жер бетіне шыға бастайды деген үн келді. Көп қазыналар бар, қаншама тоғандар өз қабыл болды. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі таңнамызына келгенде көрсетті, биік-биік тауларды бұлт басып тұрған. Бұл не десеміз, ол жаңағы халықтың басқа қаралық басып тұрғанын көрсетті. Сол шамалғаны көрініс болды бұл. Бисмиллахиррахманиррахим. Бекет ата қолдау салды. Түйе мінген адамдар керуен келді ордаға. Қатты боран аспан түнеріп дауыл найзағай болып тұрды. Америка халқын көрсетті. Үлкен лабораторияның ішінде арнайысын темірден жасалған аппараттарды адамдардың организміне салып ауыстырып жатқанын көрсетті. Аспан әлемінің көз көрінді, біздерді бақылауға алған тылсым күштің барын көрсетті. Үлкенді күш жауынгер көмекке біздерге келіп жатқанын көрсетті. Бір-бірлеп жетеке алғанын көкейге салды. Аспан әлемінде үлкенді тылсым жалтыраған есік ашылғанын, ашылайын деп тұрғанын көрсетті. Бірақта біздерге кедергі бар екен. Ата жолдықтар дайын емес деген көкейге үн келді. Кеш болып бара жатыр деген хабар келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бүгінгі 24-ші қыркүйек таң намазында Арыстан баба ордасы зікірдегі көрініс. Бірінші көрген көріністе ұшақ көрінді. Еліміз төбесінде ұшақ ұшып жүрген. Бір көргенде орыс елінің ұшағы, кейін Қазақстан елінің ұшағына бастал ауысты. Оның несі туларынан Россияның самолеті болған, кейін Қазақстан туы болды. Осындай көрініс. Екінші көрген көріністе Ердоған көрсетті, Түркия елінің президенті бір көзін бір қолымен басып алған. Осындай көріністі. Содан кейін көрсеткені екі алпауыт елдің ел басшыларын көрсетті. Америка менен Қытай елінің Байден мен Семпиді. Екеуі де бір-біріне қарап күлімдеп тұрған менен қолдарын артына ұстап бір-біріне закерне сондай пышақ болса пышақ сап алатындай осында көріністі. Содан кейін көрсеткені Жапон еліне, Жапон елінің төбесінен көріп тұрмын. Жаңағыдай табиғаты бір
күзгі вақта табиғатта жаңағы өте бір қолайсыз сондай неде болды. Күзгі бір ауарай болады сондай бір неде болды Жапония елімізінде. Одан кейінгі көргені Пакистан елі, Пакистан елінде кілен әйел ереуілге шығып жүрген осындай көрсетті. Содан кейін көрген көрініс Индия елінде діндер, буддизмнің манақтары жиналып бір мәжіліс жасап отыр осындай көрініс. Содан кейін көрсеткені бір елде қалтырауын қаптап кеткен, сол қай елде неткенде Вьетнам елінде осындай көрініс. Содан кейін көрген көріністе бір жолмен келе жатырмын. Жан-жағының бәрінде талдардың бәрі тас боқпаған осындай көрініс. Әлден уақытта келе жатсам бір үлкен құмыра көрдім. Сол құмырада бір жарығы бар сияқты, сол жарықтан алтын сап-сары нұр шығып тұрды осындай көріністе. Бірақ құмыра өте дәу болды. Содан кейінгі көрген көріністе бір қабырға, қабырғаның шетінен ағаш бөрене сияқты шығып тұр. Жаңағы жерге келгенде мына қабырғаның бергісі бас 3-42-22 бесін зікірінен Өзбекәлі ата ордасы көрініс көшіп бара жатқан көш атқа түйеге жеккен арбалар көрінді. Қаратаудың басынан көш келеді, көшпен бірге бір тайлақ бос келеді деген сөздер келді. Үн келді, қоныс аударатын халық саны көбейер деген. Адай баба белгісі мен ақпарат. Алласынан бұйрық түсіп, бүгінгі мынау таңында жер қияннан аруақтар бас көтеріп өздері қорған қалды еліңді. Соның бірі Адай бабаң рухы бүгін шаттанып, еніп келіп ордаға тазартып өтті төрін бір. Сан ғасырлар өтсе де рухы биік батыр бабалар бас көтеріп тылсымнан жасағын бірге көтеріп, қолын жиып, мыңдаған түмен мұғып, қазақ деген еліңе көз алартқан жаулардан қорғанға тұрды өздері. Ертең атар таңында іргелес жатқан мемлекеттің бірінен сүйегім менің табылып, аманат түсіп сендерге қайта бір бас көтеріп, рухым менің шаттанатын күн туар. Бүгінгі мынау күнінде Адай баба өз ұрпақтарына жасық болмаса да дүние мен көкпұлға көз тігіп әруақ аттап жатқаны қынжылтып өтті бабаңды. Жүректеріне шоқ салып оятар өз әруақтары оларды бетпіріп өтсе осы бір иманды аталы жолына. Қаралықты қақ жаратын күш қуат құйдым бойына, қос аяққа түскен кісенді шешіп Адай баба бүгінде қолдау салып ісіне ақжолтайдай ұрпаққа ақ қуат құйып ақ найза ұстатып өттім бүгінде. Әлде талай оянар қазақ елі соңына еріп еш жияр ерлерің етек жеңін жиып әйел заттары үлгі болар қалқына осы аталы жолыңда еңбек еттер күнті бар. Қарғыс атқан елбасындағы пенделер сынға түсіп ұшақтарына жамандықтар орын алып көз жастары көл болар. Адай бабан қатулы үнмен бүгінгі ұрпақтарына разы болмай еш жиып еріңдер қызметшілеріне осы бір аталы жолдың деп сауал салды баршаға. Бүгін 42-22 кешкі зікір. Ордаға қажымыққан ата келді, белбеуімен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Алла тағала маған алапат күш беріп, жарты әлемді аралатты. Ол кезде әлем халқы қазақ деген халық дәл қазіргідей білмейтін. Олар мені көргенде диюді көргендей таңырқайтын. Бүкіл қазақ дәл мен сияқты алып деп елестететін. Расында бұрынғы біздің аталарымыз ұзын бойлы кең иықты, екі иығына екі кісі мінгендей болмады ма? Содан ұсақтай берді, ұсақтай берді. Бір қуанарлық кейбір жастар сол аталарға еліктейді. Маған ұқсағысы келетін, менің жолымды қуаласам деп арман қуған жастар өсіп келеді. Шіркін солар бірақ тілден ақсап тұр. Тілде адам өміріне кеңінен әсер етеді. Егер қазіргі үміт артқан сол жастар ата тілімен сөйлеп,
солардың шынайы да шұрайы тілінен сосында бөскенде шыққан бейігі көтеріле түсіреді. Бір қуаныштысы олар Сартай атасындай батыр, Мағжан ана атасындай ақын болғысы да келеді. Әйтеуір азда болса үміт бар, сол үшін балаңды ана тілінде оқыт, ары қарай аруағы жетелеп алып кетеді деп кетті Қажымақан ата. Altyazı M.K.